Assalamualaikum, құрметті достар. Сіздерге мен қалай Бекзаттың құмар ойынға қызығушылығын анықтағанымыз жайлы айтып өтейін. 2021 жылы 25 жаста Семейден Бекзат деген жігіт келді құмар ойыны мәселесі бойынша. А нүктесі минус 5 миллион теңге қарызға кіріп кеткен. Б нүкте, яғни ниеті мақсаты осы жағдайдың артындағы себебін анықтап бүгіндеу болды. Окей, жарайды дедік. Сөйтіп жаймен-жаймен біз осы мәселенің себебін іздей бастадық. Енді жаймен-жаймен себебін іздей бастаған кезде ол осы әрекеттері дәлелдеу үшін болған екен. Дәлелдеу. Жақсы, вроде бы түсінікті, иә? Бірақ дегенмен де бұл шынайы ниеті емес екен. Оның ар жағында деп сұраған кезде түбіндегі негізгі ниеті өзін, иә, Бекзат өзін құнды қараңыз, құнды плюс бағалы сезіну болған екен. Ол өзін құнды бағалы сезінгісі келген екен. Бұл оның несі? Ниеті. Яғни ниеті осы болған. Сәйкесінше біз осы негізгі ядросын, ниетін анықтағаннан кейін осы ниетіне сәйкес жаңа модель құрастырдық. Нес құлып моделін. Бұл өте маңызды. Себебі егер де біз жаңа модель құрастырмасақ, ол өзінің бұрынғы мынау дәлелдеу моделімен жұмыс жасай береді. Дәлелдеудің ең тиімді жол ретінде ол құмар ойын таңдаған. Бейсаналы түрде. Көп адамдар салдармен күреседі. Тоқтатуға тырысады. Сосын мынау қарызды жабуға тырысады, иә. Жабады, бірақ қайттан пайда болады. Бұлардың барлығы не? Салдар. Салдармен күрескен сайын ол жаймен-жаймен анау саңырауқұлақ секілді шыға береді қайта-қайта. Онымен күресудің ешқандай пайдасы жоқ, тиімді емес. Сол себепті біз негізгі өздегін, ниетін, түпкі себебін анықтауымыз қажет. Соған сәйкес жаңа модель құрастырдық, иә. И сәйкесінше ол ниетін осы жаңа модельмен жүзеге асыра бастайды. Сөйтіп жаңа модель арқылы ниетін жүзеге асыра бастағаннан кейін ода жаңа ойлар пайда болады. Жаңа ой жаңа шешімге алып барады. Жаңа шешім жаңа әрекеттерге. Жаңа әрекет жаңа салдарды нәтижені тудырады. Мінекі, сонда біз не істедік? Жай ғана оның ішкі ниетін анықтап, соған сәйкес жаңа модель құрастырдық. Сәйкесінше нәтиже де өзгерді. Салдар не қылды? Өзгерді. Сәйкесінше ол енді минусқа емес, плюске бара бастайды. Құдай қаласа. Өйткені оның фокусы дәлелдеуден жаңа модельге ауысты. Жаңа модель ол басқаша болады, ол позитивті болады. Ол қоршаған әлемге, қоршаған ортаға қайырлы, берекелі болады. Ол модельмен барлық ішкі түйсіктер келіскен болады. Біздің мақсатымыз да сол. Ішкі түйсіктегі негізгі модельді жаңарту, өзгерту, сценарийді өзгерту. Болды. Сөйтіп, Бекзаттың өмірінде жаймен-жаймен өзгерістер бола бастайды. Алла берекелі қылсын. Енді қараңыздар, сіз де осы модельді игерсеңіз болады. Бұл жүздеген техникалардың бірі. Осы техникаларды мен шәкірттеріме үйретіп атырмын. Психосоматолог практик деген курста. Онлайн 3 ай бойы мен сізге үйретем. 3 айдың ішінде сіз көптеген практика жасайсыз. Осы практиканың арқасында сіз қаншама группаластармен жұмыс жасау арқылы кемі 50 практика болады. Иә? Сөйтіп жаймен-жаймен өзіңізге, отбасыңызға, иә, өзіңіз, отбасыңыз және қоршаған әлемге көмек бере бастайсыз. Мейлі сіз қазіргі жұмыста жүрсеңіз де, өте жақсы, нормально.
Сүйтіп жаймен-жаймен қосымша ақша табуға болады. Өзіңіздің табысыңызға. Қалайсыз ба үйренуді? Егер иә қалайым десеңіз, онда осы PSP курсы жайлы төменде ақпарат бар. Сол ақпаратқа назар салсаңыз болады. Телефонға хабарласыңыз. Окей? Келістік па? Келесі сабақтарда кездескенше сау-саламатта болыңыздар.